Өтелбай Елбергенов 1936 жылы Зеренді ауданда дүниеге келген аудиторлық кәсіптің ардагері, Қазақстандағы алғашқы аудиторлық фирмалардың бірін құрған. Облыстық кітапханада таныстырылым өткен тарихи танымдық кітап Зеренді ауданының Қызылсай ауылы туралы жазылған. Сонымен қатар елді мекеннің дамуына үлес қосқан тұлғалар мен автордың өмір жолы да баяндалған. Бұл кісінің алдынан өтіп өткен әлемді мынау жазған кітабына оқып қол жазбасымен таныстым. Ол жазғанда танытқанда мен бұл кітапқа өте риза болдым жазған адамға да. Өте мағлұматты бұл кітаптың өзі жаңаған несі, бұлай көлемі өте қомақты және нақты дәлелдермен келтірілген, нақты сандармен келтірілген. Бұл кісі өте күшті дайындықпенен келіп жазған. Өзім де оның ішінде араласқасын ол жағдайды жақсы білемін. Ол 5 жыл дайындалған. Жазуының өзіне бір жылдан астам уақыт кетті. Сондықтан бұл кітапты әбден пісіп, жетілген кітап деп есептейміз. Сонымен бұл кісі өте күшті пісіп, жетілген кітап деген себебі автор бұл еңбекке күшті, жақсы дайындықпен келген. Кітап 8 тараудан тұрады. Таралымның бір бөлігі облыстық кітапхана қорына тапсырылды. Жансұлу Жинқол, Зарина Бекқалиева, Марат Ахметжанов, Рахат Жұмабек, Көкші ақпарат.